Өңірде соғыс жылдарында жазылып, қазіргі күнге дейін сақтаулы тұрған басылымдардың бірінші томы жинақталды. Онда отан үшін қан төккен қандастарымыздың ерен еңбегі жазылған. Бүгінгі бейбіт күніміздің себепшілерін өскелең ұрпақ ұмытпай, жадында мәңгі сақтауға дәл осы жазбалар арқау болмақ. Жоба ұйымдастырушылары бұл жазбаларды жинақтауға бірнеше апта тер төккен. Шығыс қазақстандық ардагерлеріміз туралы мәліметті еш бүкпесіз боямасыз жазуға күш салған. Тыл ардагерлерінің еңбегі де елеусіз қалмады. Қазірдің өзінде 20-дан астам бөлім дайын. Бұл жобаны облыстық этнографиялық мұражай қорықтың қызметкерлері жүзеге асыруда. Басты мақсат отан үшін кеудесін оққа тосқан ардагерлеріміздің жан қияр батырлығын, ел мен жерді көлденең аттың қолына бермегендерін қазіргі жастарға жеткізу. Бейбіт күннің бағасын білу. Қала тұрғыны Ғафура Бердібаева мұражайға соғысқа қатысқан әкесінің фотосуреттерін, құжаттарын және наградаларына келіп әңгімелеп берді. Я хочу рассказать о нашем любимом. Мен Сәрсенбаев Рамазан туралы айтқым келіп тұр. Оның Завзятие, Берлина, Заповеду над Германией үшін берілген медальдары бар. Ол соғыс жылдарын көп еске ала бермейтін. Әрине, ауыр ғой. Любовь Сергеенко мұражайға осы жазбаға өз үлесін қосуға келген. Барлық фотосуреттер мен құжаттарды да дәлел ретінде ала келді. Ал бұл жаңалықты біздің арнамыздан естіп білгенін айтты. Кейін өзі білетін мәліметтермен бөліспек болған. Менің әкем Спиридон Гутов 1914 жылы дүниеге келген. Ал соғыс басталған соң алғашқы жылдары әскерге шақыртылды. Ржов түбіндегі батальон командирі болды. Жарақаттанып жанындағы сарбазбен ауруханаға жеткізілген. Олардың батальонынан бірде бір адам тірі қалған жоқ. Айта кетек, аталған жобаға барлық ерікті қатысалады. Өз үлесін қосқысы келетін кез келген тұрғынды жоба ұйымдастырушылары құшақ жая қарсы алуға әзір. Облыстық музей қорығының электронды поштасына тың ақпараттарды жіберсеңіздер де болады. Бірінші том жеңістің 77 жылдығы қарсаңында электронды түр жарияланады. Жыл сайын 9 мамыр қарсаңында бұл жоба жалғасып, жаңа томмен толықтырылып отырады. Сая Жарасқызы, Ирина Санникова, Елнұр Нұрайқанов, Алтай ақпарат.